Қазақстан ұлттық банкі базалық мөлшерлемені плюс-минус 1% дәлізбен 11% деңгейінде сақтау туралы шешім қабылдады. Бұл туралы Алматыда бас банкир Данияр Ақышев мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, ұлттық банк базалық мөлшерлеме негізінде екінші деңгейлі банктерге қысқа мерзімге несие береді және осы мөлшерлеме негізінде коммерциялық банктерден депозитке қаржы алады. Яғни коммерциялық банктер ұлттық банктен несиені тек 11% ғана ала алады. Базалық мөлшерлеме несие құнына және елдегі инфляция деңгейіне әсер етеді. Данияр Ақышевтің айтуынша, наурыз айында инфляция 7,7% болған ұлттық реттеуші валюта нарығындағы тұрақтылық пен экономиканың жанданып келе жатқанда атап өтті.